وَبَدَى بِحَمْدِ اللَّهِ وَسَنَى عَلَيْهِ Аллах Таалаға мадақтар айтып, хамды санылар айтып бастаған болса. Аллах Субхану ва Таала өзі ғана мадаққа лайық. Сол үшін Құран-ы Кәрімде Аллах Субхану ва Таала Алхамдулиллахи Роббил Аламин. Алхамдулиллахи Роббил Аламин. Бүкіл әлемнің Раббысы Аллах Таалаға бүкіл мадақтар болсын. Қайсы кім мадақ болатын болса, қайсы кім мақтау болатын болса, оған лайық тек қана Аллах Субхану ва Таала. Міне сол біздердің дұғаларымыз сол қабыл болып, қабыл болуына себеп болатын нәрселерден бұл Алла Субхану ва Тааланың мадақпен сәнін айтуымыз керек, бастауымыз керек. Кейін пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямға салаваттар айту. Кейін сол тәубені, істиғфарды қажетінің алдында тәубемен істиғфарды тағдым қылсын дейді. Бір қажетті сұраудан алдын Алла Тааллаға тәуба қылсын, күнәлерінен тәуба қылсын, күнәлерінен істиғфар сұрасын. Кешірім сұрасын. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям ат-тайб мин ад-дамби ман ла дамба лаху деді. Кім күнәсінен тәуба қылатын болса, ол күнәсінен тәуба қылушы адам күнәсі жоқ адам дейді. Күнәсінен тәуба қылушы адам күнәсі жоқ адам дейді. Міне сол біздердің қажетіміздің алдында тәубені, істиғфарды тағдым қылуымыз керек. Сол тәуба істиғфар қылуымыз керек. Тәуба дегені күнәлерден жарылқау сұрау. Истиғфар деген бұл да истиғфар. Тәуба қылдым, истиғфар қылдым. Кейін Алла Тааллаға кіреді. Сұрауда өте қатты тұрады. Алла Субхану ва Тааллаға өте бір сондай қызығып, қорқып тұрып дұға қылады. Және Алла Субхану ва Тааланың көркем есімдерін, жоғары сифаттарын Алла Тааланың тавхидін ортаға салады. Және бұл дуасының алдында бір садақаны ем тадым болу керек. Садақа деген бір жетім жесірлер бар, кембағалдар бар. Соларға барып садақа беріп тұр. Содан кейін дуа қылса, мен дуалар қабыл болады дейді. Фәйінне хәзі дуа ләйекаду юрадду әбәдім. Міне осы уақытта бұл дуасы оның ешқашан қайтарылмайды дейді. Ешқашан қайтаруға жақын болмайды. Әсіресе бұл Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям хабар берген дуаларға тура келетін болса. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям әлбетте олар бұл пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қабыл болатын орындар деп айтқан орындарға бұл дуаларды тура келетін болса. Немесе өте Алла субхану ва тааланың исмил азамын өз ішіне алған болса. Осылардан болады бұл Ибн Хиббанның сахихында келеді Абдуллах бин Бурайда өзінің әкесінен рұвайет етіп айтады, «Анна Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям сәмиа рәжулан якулу, Аллахумма инни асалука биянни ашаду аннека анта Аллах, ла илаха илля анта, аль-ахаду ас-самад, алладзи лам ялид ва лам юлад, ва лам якун лаху куфуван ахад, фа лакад сала Аллаха би исмил азам алладзи иза суила бихи утия, ва иза дуи бихи аджаба, аата, ва иза дуия бихи аджаба». Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям бір кісіні былай деп тұрғанын естіді. «Е Аллахым, мен сенінен әлбетті сұраймын. Мен сені ешбір ашхаду аннака анта Аллах. Куәлік беремін әлбетті сен Аллахсың. Ла илаха илля анта. Және куәлік беремін ешбір тәңір жоқ, сенің өзің ғана барсың. Аль-ахад, сен жалғызсың. Ас-самад, сен ешкімге мұқтаж емессің. Әлләди ләм ялид, ол сондай мұқтаж емес. Ләм ялид, оның баласы болған жоқ. Уәләм юләд, ол туылмады, яғни оның ата анасы болған жоқ. Ләм ялид деген ол тумады, яғни оның баласы, оның перзенттері болған жоқ. Уәләм юләд, ол туылмады, яғни оның ата анасы болған жоқ. Уәләм якул ләху куфуван ахад, оның ешбір теңдесі жоқ. Міне осы сөздерді айтып тұрып Алла субхану ва тааланың сұрап тұрған еді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты. Расында бұл Алланың, егер оны ол есіммен сұралса беретін, егер онымен дұға қылынса, оны қабыл қылатын бір ұлы есіммен Алла тааладан сұрады деді. Расында Алла тааланың ұлы есіммен сұрады. Сондай ұлы есімі, егер онымен сұралса береді, егер онымен дұға қылынса ижабат қылады деді. Қараңыздар, соның үшін Алла Субхану ва Тааладан сұраған кездерімізде міне осы Алла Субхану ва Тааланың сифаттарын қосып тұрып сұрауымыз керек екен. Сонда Алла Субхану ва Таала әлбетте қабыл алады екен. Өйткені садиқ-ул масдуқ болған пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям біздерге осы
нені осылай сұраған адамның әлбетті сонда ұлы есіммен сұрады әлбетті кім бұл есіммен Алла Таладан сұраса Алла Тала әлбетті оған береді кім Алла Талаға онымен дуа қылса әлбетті Алла Тала оны дуасын ижабат қылады қабыл қылады деді және бір ләфізді айтады лақот сәлт Аллаха би исмихил аза өзіне айтқан екен жаңа кісіні расында сен Алла Таланың ең ұлы есімімен сұрадың деп соның үшін Алла Субхану Таладан осындай ұлы есімдермен сұрайық.